Сәлем, сен білесің бе, қарулы күштер дегеніміз не? Бүгін менде осы жайында айтар 3 минут уақытым бар. Саған бұл ақпараттар қызық болса, менімен бірге экран алдында бол. Кез келген мемлекет құрылған кезде, оның аумақтық тұтастығын, ішкі қауіпсіздігін сақтау үшін әскердің орны ерекше. Біздің тәуелсіз әскерлері 1992 жылы 7 мамырда құрылды. Қазақстан қарулы күштерінің құрамы. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің бас штабынан, құрлық әскерлерінен, әуе қорғанысы күштерінен, және де әскери теңіз күштерінен тұрады. Қазақстан қарулы күштерінің тектері бойынша ракета және артиллерия, десанттық шабуылдаушы, әскери әуе күштері және де әуе шабуылына қарсы қорғаныс күштері болып бөлінеді. жылы 17-ші қарашада құрылған әскерлерінің құрамдас бөлігі ол әуе қорғанысы күштері. Әуе қорғанысы күштерінің мақсаты еліміздің әуе шекарасын қорғау, мемлекеттік, әкімшілік және әскери нысандарды әуе шабуылына қарсы қорғау. Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің басқа түрлері мен тектерін авиациялық қолдау жөніндегі жауынгерлік міндеттерді орындау. Біздің қаламызда әуе қорғаныс күштері, әскери әуе күштерінің нөмірі 53898 әскери бөлімі орналасқан. Бұл бөлімде әскери институттардың курсанттарына L-39 маркалы ұшақтарын меңгеруді үйретеді. Бұл болашақ ұшқыштардың ұшу жолындағы алғашқы баспалдағы десек те болады. Сонымен қатар, әскери бөлімнің офицерлері жас курсанттар мен лейтенанттарға ұшқыш мамандығының қыр-сырын түсіндіреді. Сен болашақта дәл осы ұшақты басқарғың келсе, онда саған Ақтөбе қаласында орналасқан Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғаныс күштерінің әскери институтына оқуға түсу керек. Еліміздің президенті қарулы күштерді заманауи қару-жарақтар және жаңа әскери техникалармен қамтамасыз етуді үнемі назарда ұстайды. Әрбір 2 жыл сайын Кадекс әскери көрмесі өткізіліп келеді. Қазақстан Парамаунт инженерлік кәсіпорындарында Арлан сауытты техникалар жасалып, қазақстандық әскерлерге қолданысқа берілуде. Киберқауіпсіздік бөлімшелерінің мүмкіндіктері жетілдірілуде. Сондай-ақ, сандық армия бағдарламасы жүзеге асырылуда. Қарулы күштерде халықаралық стандартқа толық сай келетін қазіргі заманғы ұрыс жағдайларына және асимметриялық қақтығыстар кезінде әрекет етуге машықтанған арнайы операциялар күштері құрылды. Бүгін арнайы тағайындалған бөлімшелер ұшқышсыз ұшу аппараттарымен атып жою және жаңа барлау құралдарымен қамтамасыз етілген. Қазақстан қарулы күштерінің мақсаты жеткен жетістіктерді одан әрі дамытып жалғастыру, тәуелсіздігімізді қорғау, байтақ отанымыздың аумақтық тұтастығын қамтамасыз ету. Әрбір әскери қызметшілердің өзінің кәсіби жауынгерлік шеберлігін үнемі шыңдап отыруды талап етеді. Қарулы күштеріміздің жанында өскелең ұрпақты қамтитын әскери патриоттық жұмыстар күшейтілді. 2015 жылдан бастап жыл сайын Айбын әскери патриоттық жиыны өткізілуде. Біздің мектебімізде де 2011 жылдан бастап жас сарбаз сыныптарында болашақ отан қорғаушыларға әскери патриоттық тәрбие беруге бағытталған жас сарбаз сыныптары жұмыс жасауда. Жас сарбаз сыныбының білім алатын оқушысы еліміздің қарулы күштер тарихын саптық, тактикалық, топографиялық дайындық бойынша білім алады. Сонымен қатар оларға рухани, мәдени тәрбие беру үшін сабақтар жүргізіледі. Жас дос, сен әрқашан білуің қажет. Еліміздің тәуелсіздігінің тұтастығының тірегі ол еліміздің әскерлері болып табылады. Ал әскерде қызмет ету әрбір қазақстандықтың қасиетті парызы. Сен де еліміздің отан қорғаушысы екеніңді